Қызылорда облысында 500-ге жуық батыр ана тұрады. Өңірде орта есеппен бір күннің өзінде 150 бала дүниеге келеді екен. Демографиялық ахуал жоғары Сыр өңірінің халқы бірер жылда миллионға жуықтайды деген болжам бар. Өңірден Ақерке Берікбек қызының материалы. Айсара 8-ші сәбейіне өмір сыйлады. Яғни 5 ұл 2 қыз тәрбиелеген отбасының қуанышы еселене түсті. 42 жастағы батыр ананың бар байлығы балалары. Балалы үй базар деген әр бала өзіне сөзімен келеді. Өзім о баста үйленген кезде енеме ұқсап менде 10 бала болам деген кезінде. Құдайға шүкір. Бар балам аман. Өңірде бала туу көрсеткіші жоғары. Алдағы 2 жылда Сыр өңірінің халқы 1 миллионға жетеді деген болжам бар. 5 айдың ішінде 4,5 мың балаға жоқ дүниеге келді. Былтырғы жылдың аяғында 11 мыңға жоқ бала дүниеге келді. Суткісіне 30-35 бала дүниеге келіп жатыр. Арал ауданындағы Жақсы Қылыш ауылын көпшілік алтын құрсақты аналар мекені дейді. Мұнда 200-ге жоқ батыр ана тұрады. Әр әулетте кем дегенде 5 ұрпақ бар. Балғындардың бал күлкісімен тәп-тәтті былдырлаған тілі айналаны шаттыққа бөліп нұрландырады. Бүгін орталық алаңға 14 мың бала жиналды. Олар салтанатты шеруге қатысып, мерекенің ажарына шықтады. Қызылордадан Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.